негізі гештальт дегеніміз не контакт с психологиялық сау адамдар сонда қалай білеміз бұл өзінің жауапкершілігін өзіне алу өзгелерге артпау психикасы сау адамдар аз қазақтар психологқа барғаннан әлі де қорқады қойшы сол психологтарыңды дейтіндер де бар ғой қазір сондай енелер қаншама аталар қаншама жап жас отбасыларды ойран қылып отырған олар ол аз ба олар еще күйеуге шығып кеткен қызының үйленген ұлының бәрінің өмірін қадағалағысы келеді біз конфликттің деңгейінде қаламыз мен ата ананың сырласуы сөйлесуі баланың ойын ашық анық айтуы кішкентай бес жасында зорлаған ғой 25 бестегі туысы бес жасында ол оған мүшесін көрсетуден ұстатудан бастаған да айта алмаған да бес жастағы бала бала сау болып туады оның санасы да сау болып туады денесі де сау болып туады оны өмірде қандай адамдар қарсы алады эгоизм бұлда невротизмнің белгісі бір әйел жеті ұлына жеті үй салып берген ғой үді жанынан дәл еще қалай салып берген деңізші бірдей қылып салып берген бізде мына оңтүстікте болған оқиға соңында немен қалды дейсіз ғой ешкіммен балалары балалар жан жаққа -жақ бір де бір қалмаған үш ақ жылдың ішінде армысыздар достар бүгін бізде қонақта отбасылық психолог гештальт терапевт 25 жылдық тәжірибесі бар деп астын сызып өткенді жөн санап отырмын ғалияш махашева ханым қош келдіңіз қош келдік көңіл қалай керемет жақсы Ә, бүгінгі сұхбатқа келіскеніңізге рахмет қазір біздің көрермендерімізге экран алдына жақсылап жайғасып алыңыздар деп айтқым келеді себебі ә, бүгінгі тақырып айтпаса да түсінікті деп ойлаймын бұл отбасылық құндылық ата ана мен бала арасындағы қарым қатынас ә, қазіргі қоғам не үшін қатыгез болып бара жатыр осының барлығын ғалияш ханыммен бірге сұхбат барысында білетін боламыз жақсы енді айтып отырмын ғой қазіргі қоғам не үшін қаттыгез болып бара жатыр адам өлтіру суицид ыыы тұрмыстық зом, зорлық зомбылық бұл а, біздің өмірімізде үйреншікті дүниеге айналып баражатқандай яғни естиміз а бұрында естіген кезде мәссаған мынандай де болыпты деп жатсақ қазір адамдарда тіптен реакциясы да қалыпты болып жатқан сияқты көрді өтіп кетті деген сияқты а, неге деп ойлайсыз иә дұрыс айтасыз қазір резонанс тудыратын нәрселер бұрын бір ә, 5 бес алты айда бір рет жарты жылда бір рет қана бір шу көтеріп басылып отыратын болса қазір 15 күнге жетпейді ар жағын екі аптаға жетпейді бір ай деп те айтпай ақ қояйық да халықтың резонанс прям көтеріп отыратын сондай бір ә, әсіресе негативті жаңалықтар өте көп болып жатады расында да бұл қалықтың халықтың ішінде ішкі напряжениенің көбейіпватырғандығынан деп айтуға болады халықта қаншалықты мынау кризис дейміз иә бұл әлеуметтік кризис болсын иә бұл жалпы қоғамда болып отырған кризистің бәрінің адамдарға әсер етпей қоймайды адамдарды біз бөлеміз жұқа тері және қалың тері деп қалың тері яғни стресс ә, стрессоустойчивые люди яғни стресске төзімді адамдар олар ә қазіргі болып жатырған қоғамдағы ы былай айтайықшы біз бұрын ә, жаңағы сағаттың тілі осылай айналатын болса жай иә бүйтіп қазір ол міне осылай айналған сияқты ғой адамдардың өмір сүруі де өте осындай темпте осыған ілесу керек болыватыр да басың айналмай құламай ұшып кетпей ә, солай өмір сүру үйренсу бір жағынан бұл дискомфорт ә, адамдардың санасының кеңеюіне адамдардың әлдеқайда епті болуына иә өмір сүру дағдысының иә әлдеқайда өсуіне мүмкіндік беріп жатыр да бір жақтағы адамдарға яғни қалың тері деп айтайық стресске төзімді адамдарға а стресске төзбейтін адамдарға бұл нәрсе керісінше кері әсерін тигізіп жатыр өзін жоғалтуға деградациялануға келіп жатыр сол деградацияланып жатырған адамдар неге ұшырап жатыр осындай түрлі қиындықтарға ұшырап жатыр бұл дегеніміз қоғамда болып жатырған там құрбан үм, және сол ә, жаңағы ә, не дейміз ә, жауыз дейміз бе тиран дейміз ба иә тиранияны жасап жатырған да, енді психопат дейміз ба да ә, оны да анықтап алу біз кім жасап жатырған сол зорлықты иә шын мәнінде ол да құрбан яғни проблеманы алдымен анықтап алып салдармен күресу керек дейсіз ғой проблеманы анықтап алып салдармен күресуен ы нәрсе бар дүние бар бізде қазір невротиктер көбейді негізі адам бізде психикасы сау адамдар аз өкінішке орай негізі адамның даму деңгейі бөлінеді психологиялық сау модель здоровой личности осы деңгейге жету адамдарда өте сирек псхологиялық сау адамдарды сонда қалай білеміз енді қоғамда қалай психологиялық сау адамның ең бірінші келбеті бұл эмоционалдық бақылауды алу өзіне эмоционалды бағылауды алу эмоционалды құлдыққа түсіп кетпеу мысалға егер сіз сондай адам болсаңыз ә, сізді ә, бір адам ашуландыра алатын болса еркін ә, сізді провоцировать ете алатын болса емін еркін иә сіз ә, мына жерге барған кезде өзіңізді салмақты ұстайын деп едіңіз бірақ сізге біреудің айтқан сөзі қатты тиіп кетті сіз жоғалтып алдыңыз сол жерде ә, сіз эмоционалды өзіңізді бақылауға алатын эмоциональный контроліңіз бір адам емессіз түсінікті эмоционалды құлдықтағы адамсыз да яғни басқа бір адам сізді бақылауда ұстай алады немесе сізді бір адам алдай алатын болса мысалы бар ғой адамдар ә, ой оны көндіру оңай ой оны оған айтсаң аузы ашылып сеніп қалады ой оны ашуландыру оңай то басқа бір адамдар сізді сіздің көңіл күйіңізді сіздің эмоцияңызды бақылай алады алады. басқара алады бұл эмоционалдық құлдықтағы адам болсаңыз сіз уже ә, сау адам ә, модель здоровой личности сау адам келбетіне жатпайсыз сау адам келбетіне жататын адамның ең бірінші признагі осы эмоционалды өзін бақылауда ұстай білу эмоциональный контроль екінші бұның ә, сау адамның ә, келбеті бұл өзінің жауапкершілігін өзіне алу өзгелерге артпау бұл ыыы көңіл күйінің жауапкершілігі болсын бұл іс әрекетінің жауапкершілігі болсын бұл ыы психологиялық жай күйінің жауапкершілігі болсын айырмашылық жоқ басқа адамға артпайды менің көңіл күйім түсіп кетті сенің кесіріңнен иә сен кінәлісің дегенді іздемейді және өзін де кінәлі состояниеға түсіріп езіп жібермейді ол өзінен тапты ма жауапкершілікті қандай ол ажырата біледі өзгенің жауапкершілігі өзгенікі және менікі деген ыы психологиялық сау адамның тағы бір жақсы келбеті бұл шекарасын қоя біледі граница біздің шекарамыз негізі үшке бөлінеді бұл ыыы ә, алыс шекара орта шекара және ең жақын шекара бізде өкінішке орай сау емес адамдардың келбеті мынадан анық білінеді алыс шекарада кімдер алыс шекарада бұл көрш көлем бір кездесетін адамдар деп айтайық иә қоғамдағы жалпы өмір бір орта орта шекара бұл туған туыс сыныптас деге, дос деген сияқты ең жақын шекара бұл сіздің бауырларыңыз бұл сіздің ата анаңыз және бұл сіздің отбасыңыз және өзіңіз сол жердесіз ортасында бізде өкінішке орай мынандай нәрсе жақсы қалыптасқан ә, біз экологиялық ә, нно дейміз не общение экологиялық ә, таза жақсы қарым қатынасты мынау алыс шекарамен жасаймыз алыс шекараға күлеміз алыс шекарадағы береміз оларды барын береміз олармен жақсы сондай жылы қарым қатынас жасаймыз иә yeah. yeah? оларға қамқорлық жасаймыз түсінеміз оларды жақсы энергиямызбен солармен бөлісеміз де ең біздің негативімізге тұншығатын ол жақын шекарамыз есіктен кіріп келген кезде айғайды да нағыз маскамыз шешетін және бар бүкіл неврозымызды шашатын бұл ең жақын шекара осы жердегі адамдарды құртамыз осы жердегі ең жақын шекарадағы адамдарды шашатамыз. біздің қиындығымыз да сонда бірақ керісінше болу керек дейсіз ғой ол керісінше болу керек мхм керісінше о керісінше болу керек деген сөз мына жақта алыс шекарадағы адамдарға неврозыңды шашып жүр деген сөз емес бірінші кезек жақын шекарадағы адамдарыңыздың жай күйін экологиялық жай күйін дұрыстауды бірінші кезекке алу керек олардың көңілі өзіңіздің көңіліңіз иә олармен жақсы қарым қатынас түзеу отбасыңыздың әр мүшесімен жақсы қарым қатынас түзуге соған күш салу керек сол кезде отбасы сіздің трансформаторыңыз болады сіз энергияны алатын жер сіз сырттан шаршап келген кезде сіздің отбасыңыз балаларыңыз бауырларыңыз там иә әйеліңіз күйеуіңіз жақын адамдар олар сізге күш беретін адамдар болады өйткені олар сізді күліп қарсы алады күліп шығарып салады. сізде сізге еркін физикалық жақындыққа түсе алады яғни аунап қунай алады үстіңізге келіп балаларыңыз кез келген сәтте качаре деген сияқты лақтырып жібермейсіз да мысалға сондай секілді немесе яғни еркін бола аласың ол адамдардың қасында еркін, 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 еркін сырын айта алады ыыы ә, мысалға қоғамда қаншама жағдайлар болыватыр бүгінде де вот мысалы менде сондай терапия болды ыыы ә, кішкентай бес жасында зорлаған ғой жиырма бестегі туысы бес жасында Се, ол оған мүшесін көрсетуден ұстатудан бастаған да айта алмаған да бес жастағы бала себі мамасы үнемі ұрса беретін болған да қуып қуып деп бес жастағы қызға қуып бетпақ кішкене дәріт сындырып қойса да қуып етпақ иә қараңды құрт қуып бетпақ міне қуып ақыры ол не істейді бетпақ болмайын одан да жаман болып қалмайын дейді де жасырады да үндемейді үндемейді сондай үндемеу өзінің отбасын немесе әкесінен қорқу иә yeah? әкелер өте соқ болады немесе өзін кінәлі тарапта иә сол сол жерде мінекей жақын мына жақын шекарада ең өкініштісі мынандай да ең қорқыныштысы да сондай отбасылар бір бірімен контакт жоқ отбасылар конфликт бар контакт жоқ міне сол жақын шекараны күйретіп аламыз да осы жерден суық шығамыз да масканы киіп мына орт, мына ортада бір еркін болуға тырысамыз осы ортадан лечение іздейміз мынау жаңа достардың ортасынан достар деген сияқты иә ы сыныптастар топтастар дегендей құбылар достар иә yeah, олардың yeah. ортасында кішкене ашыламыз мхм жаңағы алкотерапияға саламыз пиво ішеміз солармен бірге сыртыласамыз солармен бірге и солардан емделіп алдымыз дейміз де уже сыртқа сондай әдемі болып көрінуге тырысамыз уақытша ләззаттар ғой былайуақытша иә бірақ айналып келген кезде саған қиындық түскен кезде мына орта жоқ болып кетеді бірден мына орта жайлап тарап кетеді сенен өйткені ол, ол ортаға сен пайда болмай қаласың мына ортаға ең сыртқы шекараға сыртқы шекарада алыстағы адамдарға дейік әлеуметтегі адамдарға сіздің пайдаңыз шамалы болып қалады мына жердегі адамдарға да сіз тиімсіз боласыз жаңағ сыныптастар жаңағ достар дегендерге де ең жақын отбасыңыз қалды ғой отбасыңызға уже сіз оларға олар сізге керек сәтте сіз олардың көңілін қалдырып қойғансыз уже сіз олардың көңілдерін суытып қойғансыз уже жойылып кеткен сезімді қалпына келтіре алмайсыз олар тек қана аяныш сезіммен ештеңе істей алмайды сізбен ұзаққа бара алмайды сондықтан ұм, сізге өз отбасыңыздан да тіпті жылу бола алмай қалатын жағдай сондықтан ыыы қатыгез балалардың шығатыны да осы мінекей алыс жақын ең жақын шекараны суытып алған ең жақын шекарада дұрыс қарым қатынас құра алмаған міне айналып келгенде жаңағы басында бастаған ойымыз сол жерде қайта жалғайық ыыы ә, сау модель деп айттық қой yeah. сау модель сол мына шекараны дұрыстайды бірінші жақын шекарада жылылықтың бәрін осы жерде жасайды қамқорлықты да осы жерде жасайды өзінің отбасына түсінуді де осы жерде жасайды ә, бір бірімен экологиялық қауіпсіз бір бірінің көңіліне тимей сөйлесуді де осы жерде жасайды, жерде жасайды. отбасында жасайды міне сол жерде шынайы сезімге толады жылылыққа қамқорлыққа иә мысалға өзінің бар екеніне махаббатқа ол сол сезіммен уже басқа ортамен араласа бастайды сонымен бөліседі оған мынау сырттағы адамның анау алыс шекарадағы там жеті ағайынды жақтағы адамның көңіл күйі емес маңызды отбасының көңіл күйі маңызды болып тұрады ә, ал енді келесі ступень бұл бізде біздің нағыз клиенттеріміз бұл невротиктер невротизм екінші сау модель дедік қой жаңағы модель личности потом невротизм потом идет пограничное расстройство личности а дальше идет уже психопаты біз невротизмге келіп тоқталайық невротизм біздікілер невротиктер мхм невротиктер олар қоғамға қауіпті ма егер ол төменге түсе берсе қауіпті болады тек қана невротизммен қауіпті болмайды өйткені невротизм адамдар өте көп жаңағы айтып отырған эмоционалды бақылауды басқара алмайтын басқа адамдар оларды басқа адамдар тез ашуландыруға болатындар немесе бір адамдар болады өте қырсық болады бұл менің бар мінезім болып болған деп айтады өзгергісі келмейді иә yeah. өзгеруден қорқатын адамдар гоместаз деп айтамыз бір жерде қоймалжың қалып тұрып қалатын сана сол дұрыс деп ойлайтын эгоизм бұл да невротизмің белгисіаха өз... пер... перфекционизм бұл да невротизмнің Перфекционизм, мен перфекционистпін деп бір үлкен бір нелерді қарасаң мақтанып атады. мынаяктан қарап отырып күлгің келеді сен перфекционизм үшін неге мақтанып тұрсың сен ол мақтанатын нәрсе емес мынау былай тұрды ма ол сені қатты қи, қинамау керек оны бүйтіп әкеліп былай тұрғызып сен уже бар ойың ананы бүйтіп әкеліп бүйтіп деп тұрмайынша уже бүйтіп түземейінше уже тітіркенетін болсаң сені мына стакан басқарып тұр ғой сол сенің бар ойыңды бар фокусыңды мынау алды деген сөз ана жерде ана бір шеті ненің ашылып қалды ма сен уже анау жабылмайынша уже тревогаға салынасың ба анау ашылып тұрған жай нәрсе сенің бар фокусыңды энергияңды алып тұр ма значит сол сені басқарып тұр да сен неменеңе перфекционизм болғаныңа мақтанасың сен невротиксің поздравляю сондықтан невроти, деп мақтанып тұратын адамдарға мен кішкене күлгім келеді еркін болу керек еркін болу керек деген лағып шашылып бәрі жайылып лас болып жатыру керек деген нәрсе емес барлық нәрсенің өзінің нормасы бар шегі бар ең әдемі шегі бар осы нәрсе тур соны білу керек соны білу керек асып кетпеу керек асып кетпеу керек менің айтатын күшті сөзім бар спортта да секста да тамақта да бәрінің нормасы бар біз бір осындай бір тақырыптарды көтеретін болсақ айтып жатсақ бір жағдай табу да жалған ұят бір бар. олмай жатқан сияқты ыыы ә, естігіміз келмейді жыныстық тақырыбында кейбір тақырыптарды жаңағы дүниелерді ше иә иә если осыны естіп жатса да ойбай деп да, бастайды ғой өтіп кету иә деп өтіп кеткісі өт, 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 келеді бірақ сол тақырыпқа байланысты проблема келген кезде неге жыныстық тәрбие бермеген айтпаған деп айтады да ә, ыы ары қарай тағамды айтайық тоже солай Үғым. ол аз жесек қанымыз ашады ағзамызға витаминдер жетпейді дәрумендер көп жесек асып кетеді ортасы барлық нәрсенің нормасы бар сол сияқты невротизм перфекционизм деген ы перфекционизм деген неге невротизм дейміз өйткені шектен тыс өзінің фокусын бай алып сол бүйтіп дұрыс болмаса бітті деп тұратындар ол невротизм невротизм адамдарды қалай танимыз невротизм адамдарда қиындығы ол ыыы күйгелектене береді көп не іштей күйгелектенеді үндемейді болады да ғой иә үн, үнсіз ойының бәрін ашық айта алмайды сезімдерін білдіре алмайды ол да невротизм немесе көп сөйлейді сезімдерінде әржегі жерге шашып жүреді ойы да жинақ емес бұл да бұлар ә, біздің ә, невротизм адам невротизмге түскен адамдар көбіне өз өмірін бақылауға ала алмайды мақсаты бар іске асыра алмайды арманы бар мақсатқа жете алмайды иә сосын ұрып қояды баласын сосын артынан өзін кінәлі санап жылап отырады бірақ онымен күреспейді онымен күреспейді мхмнің себебін тапқысы келмейді біз сол невротизмдерді емдеу арқылы санадағы әрекеттерін санаға шығарамыз әртүрлі техникалардың жұмыс көмегімен сана кеңейген сайын сананың шегі кеңістігі кеңейген сайын әлгі адам сау модельге барады ал енді ә бұл енді қоғамға ондай адамдар емес басынан бастаған сияқты ал одан кейін бізде пограничное расстройство деген бар бар деген бар беболярное расстройство бұлар енді қауіпті адамдар ыы ә, сол енді өзіңіз айтып отқан дүниелерді уақытылы қарап өз өзін дұрыстап жаңағыдай адам өзгерем деп ііі бір жолға шықпаса ә оның салдары неге алып келуі мүмкін иә Біз айтып отқан проблемалардың өзегін сол жақтан шығып отыр деп айтуға болады ма Ә, егер егер сен өзгені өлтірмесең егер өзгеге сен қауіпсіз ііі невротизміңмен егер сен өзгені өлтірмесең өзгеге қауіпті болмасаң да окей жақсы бірақ сен өзіңді өлтіресің өзіңнің армандарыңды өлтіресің өзіңнің мүмкіндіктеріңді өлтіресің өзіңнің басқа адамдармен қарым қатынасыңды өлтіресің өзіңнің өзіңе деген қарым қатынасыңды өлтіресің сосын өкінішпен өлесің егер сен қатты төменге түспесең а прел пограничное расстройство деген кімдер бұлар черно белое сознание қара ақ сана через призму смотрит да да нет нет иә иә жоқ жоқ болды осы нәрсе көрдіңіз бе мынандай адамдар бар бір адам жаман дей болды ол жаман болды, болды. оның қанша жақсы жағын айтып жатсаңыз да ол жаман біреуін жақсы дей болды ол жақсы сосын өзі бір нәрсені айтты ма сол нәрсе солай болу керек болды басқа ешкім мынау ә, мынау бір отбасыларда мынандай диктаторлық қарым қатынас дейді бір әке немесе ана болады диктатор болады бәрі соның айналасында айналады бәрі соның қалаған мамандығын енен, таңдау керек сол қалағандай сөйлеу керек сол қалағандай жүру керек еще ы ә, пограничное расстройство личностьғылар па олар бір умный болып көрінеді қатты мхм қатты умный болып көрінеді өте қатты ақыл айтқышы болады бәрін бәрі үшін өмір сүріп болады мхм бұл қазір біздің айтып отырған ы ә, кеңесіміздегідей біздің айтып отрқан ыыы ә, осуждениеміздей емес ол бәрін біледі сен мынандайсың сен мынандай боласың сен анандайсың сен мынандай боласың сен бәрін орындадың то есть и және олар олар ол аз ба олар еще күйеуге шығып кеткен қызының үйленген ұлының бәрінің өмірін қадағалағысы келеді пограничное расстройство личностиның прдң қиындығы неде олар мына бос қалған ұя синдромынан қорқу бос қалған ұя синдром дегеніміз ә, синдром опустевшего гнеза мына балалар есейген кезде жалғыз қалудан қорқады сол жалғыз қалудан қорқынышы оларды меншіктеуге алып барады ғой басқаруға басқаруға меншіктеу бірақ олар манипуляцияға өте шебер болады ана бес жасында алып берген кроссовкасын міндет қылады жеті жасында ыыы әкелген велосипедін міндет қылады оқыған міндет қылады иә жертва күйіне жақсы түсе алады жертва күйімен де тиран күйіне де жақсы түсе міне пограничниктердің қиын жері де осында м да қиын жері сонда бірақ қоғамда бар қоғамда жетерлік жетерлік және солар принципиально біз қазір сондай енелер қаншама аталар қаншама жап жас отбасыларды ойран қылып отырған бірақ сүттен ақ судан таза да болып мен правпын мен дұрыспын қазақта бізде деп дәстүрге салады дәстүрге салды сал. дәстүрге арқа сүйеді дінге үх. арқа сүйеді бірақ қалай болғанда да қай, қайда арқа сүйесе де өзін ақтап шығады бұл бір дүние жаңағы балалық шақтан деп айтып жатамыз бала кезден бір ана өзіңіз де айттыңыз ғой жаңағы біз конфликттің деңгейінде қаламыз баламен ата ананың сырласуы сөйлесуі баланың ойын ашық анық айтуы мынандай ойын айтып жатса бізде көбіне қысылып қалады ғой ыыы ә, кейін ашылып жатады өсе келе мысалға балалар ә, ойын жеткізе алмағандықтан болады ма болаы ма дейсіз бе мына прлға қалай түседі десе, десеңіз адам прл ға түсудің мынандай несі бар Сатсып. баста бәрі сап сау болып туады негізі бала сау болып туады оның санасы да сау болып туады денесі де сау болып туады оны өмірде қандай адамдар қарсы алады айналасында соған байланысты невротизмде ұзақ тұратын болса қалтырауда дірілдеуде жылауда бірақ мынау невротизм дегеніміздің ерекшелігі неде неге психологтар жұмыс істейді өйткені бұл психологиялық бұзылу сананың ішінде бүйтіп бұзылулар болып жатады да оны реттеуге болады сананың ішінде болғаннан кейін санадан бір ә, бейсанадағы дүниені санаға көтеру арқылы иә ал мынау прл мен бар бар бұл сананың шегінде болып отырған қиындықтар шегіне шығып кетеді уже шегінде тұрады бұны түзету қиын болады өйткені бұл мына жерде көп қиналғандықтан невротизмді мына жерге шықты да бұл бір үлкен қорған қойып алды өзіне қорғаныш қойып алды мен, мен менікі ғана дұрыс мен правпын деп істегенде ол нені ол мына невротизм кезінде көп өзінің өмірін контрольдан жоғалтып алды да ол контрольді ұстаудың басқа бір әдісін тапты да ол басқалардың бәрін не прав өзі прав болу басқалардың бәрін меңгеру менге, арқылы игеру арқылы өзі қауіпсіздікте болу егер бәрі өзінің дегендей болса оның өмірі өзінің менің немде мынау ә, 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 клиент кейстарымда мынандай ә, жағдай болған бір әйел жеті ұлына жеті үй салып берген ғой ең, жанынан дәл дәл жанынан салып берген еще қалай салып берген деңізші бірдей қылып салып берген бізде мына оңтүстікте болған оқиға соңы немен біткен білесіз бі? ең кіші келіні мінезді болып келген ғой сол бірінші ұлын алып кеткенде одан ортаншылар уже анау кетті деген кезде шыдап әрең шыдап жүргендер ғой өтірік күліп әрең шыдап бәрі келіндеріне бірдей орамала береді, бірдей көлік кигізеді сондай жекелік тұлғалық дамымайды да бәрі мынаның көргенімен ғанаған. соны мақтан тұтамыз біз да ой қандай мынау ақ жаулықты домалағана анат иә домалақ анамен теңейміз қайда ол кісі қайда ақылды кереметтігі соншалық бәрін бүйтіп үйлестіріп отыр дейміз өйтіп отырған жоқ ол ол меншіктеп отыр бәрін олардың әрқайсысының жекелігі таңдауы қалауы деген нәрсенің бәрі бітті шектеу не үшін өйткені бұл генерал болып бұл мына өлгенге дейін беделді болып кету үшін соңында немен қалды дейсіз ғой ешкіммен анау арғы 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 бір ыыы ә, племянницасы қасында отыр екен ана үйдің бәрін сатып сатып жүрген баллары балалары жан жаққа, жан -жаққа кетті бірде бірі қалмаған үш ақ жылдың ішінде Қасы мен қуанамын өйткені олардың біреуі шетелге кеткен біреуі астанада тұрады екен біреуі алматыда тұраынз өмір иә әрқайсысының өздерінің мамандықтары әйелдері наконец өздерін дамытқан олар да тұрмысқа шыққан кезде бір мамандық иесі болып келгендер ғой бәрі жаңағы енесі көргендей қылып жаңағы қазанның айналасында қалмаған түптің түбінде жеке тұлға ғой б жеті үй бірдей тамақ жейді екен ойлаңызшы жеті үй үлкен қазан асады да күнде бірдей тамақ жейді екен даже тамақта таңдау жоқ мынау қалай еті болды осылай кетер меді, егер ана не болмағанда кіші келін болмағанда керемет мен өте ризамын сол революция жасаған келіншекке мына әйел немен қалды ештеңесісіз қалды бұл заботама ма жоқ әрбір әрекеттің екінші выгодасы бар вторая выгода вторая выгода оставаться всегда генералом и не оставаться в опустевшем гнезде бос қалған ұяда қалмау жалғыз қалмау жалғыз өзің ойлап тұр ғой эгоизм ғой это же про эгоизм это не признание ты не личность сен жеке адам емес. сен менің бәріңде бір ақ статус бар сендер менің сендер, мен, сендер осылай қамқорлық жасап отыр это не про заботу бұл қамқорлық жайлы емес міне пограничный расстройствоның айқын келбеті осы осындай адамдар бар ма мүмкіндігі болса солай игерер еді бар жетеді көп қоғамда саулық керек па қоғамға керек психологиялық саулық керек па керек психологтардан қорқады иә жалпы бізде қазақта психолог десе қашады ғой Жа, сіз келмей тұрып та әлеуметтік желілерді ақтарып әріптестерімізбен сөйлесіп тағы достарымен сөйлесіп айтып жатыр ғой барлығы түптің түбінде психологқа барғысы келеді бірақ қорқады жаңағы ішіндегі жансрын түрлі сұрақтар айтады былай қойса болады өзінің мәселелерін айтып жатыр ол түптің түбінде жаңағы өз өзімен жұмыс істеуге алып келетінін біліп тұрмыз ғой бірақ қазақтар психологқа барғаннан әлі де қорқады қазір бәлкім жастардың да бар шығар мен, мен араласатын адамдардың ішінде бір екі үшеуі сирек кездеседі жиі психологқа барып тұрады бірақ көп жағдайда көбісі психологқа барудан бас тартады қойшы сол психологтарыңды дейтіндер Психолог, де бар ғой психологиядағы мамандар кәсіби мамандар екіге бөлінеді ыыы ә, шатастыратын дүниелер көп ә, бұлар псевдопсихология бағыты ә, псевдопсихология бағытында немесе ыыы ә, мысалға ә, танылмаған мамандықтар бар яғни ғылыммен мойындалмаған мамандықтар бар бұл астрология нумерология деген дүниелер бар нумерология мен астрологияда шындық бар ма деп айтатын болсақ мысалға да қандай да бір доля доля шындық бар иә бірақ бұл нәрсені ыыы ілім қабылдамайды кәсіби наука қабылдамайды бірде бір университеттен көрдіңіз ба нумеролог дайындайтын немесе астролог дайындайтын жоқ ондай жоқ неге жоқ себебі ыыы сананы өзге адамның ойына байлау сен өз санаңды дамытасың ба әлде саған бір адам нумеролог айтып қойды сенің өміріңде бес жылдан кейін мынандай болады үш жылдан кейін мынандай сен сен сол, сол, сол бағытқа кетесің ба немесе астрология бүгін сенің күнің мынандай болады қорқынышты нәрсе айтты и сен қорқасың сол қорқыныш сол нәрсе келеді саған деген сияқты ал сана еркін даму керек кәсіби мамандардың айтатыны осы біріншіден қабылданбайтын дүниелер осы нәрселер де шатастырады көп бұлар да өздеріне ә, көп нәрселерді байлап алады да психологиямен байланыстырып ыыы ә, біріншіден екінші нәрсе бұл кәсіби психология екі бағытқа бөлінеді мысалға отбасылық психологтар ә педагог психологтар кеңесші психологтар бұлар тек консультациямен ғана айналысады кеңес берумен инсайттармен ыыы мысалға келіп келіп, ата ана отыратын болса иә оған ыыы әкесі айтады мысалға мен баламға қол көтеріп қоя беремін ашуым көтеріліп кете береді немесе өзімді неде ұстай алмаймын иә басқаралмай қаламын дейді сонда айтады ә, енді сіз басқара алмайтын болсаңыз балаңыз ертең нервный болады сосын өзіңізге қарсы шығады былай істеңіз жаттығу жасаңыз өзіңізге қараңыз мынандай жасаңыз бүйтіңіз дейді осы кітаптағы кеңес сияқты консультациялық біреу үшін ол іске асады ол соларды орындай бастаған кезде қандай да бір қиындықтардан шығады бірақ енді осының психологияның терең бағыты бар бұл психоанализ бағыты гештальт бағыты мен гештальть терапевтпін өзім психоанализ бағытында да оқығанмын мен үшін бұл бағыттар өте маңызды когнитивная ә, психология логотерапия деген сияқты кәсіби психотерапиялық дәрісіз емдеу бағыты бар бұл жерде терең кетеді терең оқылады бұл нәрсе терең кетеді бұл жерде оқитын мамандардың өзі эмоционалды контрольда болу керек өздерін бақылауда ұстай алатын адамдар болу керек бұл жердегі адамдардың өзі өзінің травмаларын емдеп анау клиентпен жұмыс істеген кезде слянеге түспейтіндей болу керек енді бұлар не істейді жаңағы адам иә мен сіздің айтқаныңыздың бәрін түсіндім балаға қол көтеруге болмайтынын түсіндім бірақ оны мен байқамай сондай сәтте тағы ашуландырған тағы көтеріп қоя беремін ғой деген кезде не сені тригирует қандай сенің паттернің бар сонымен терең жұмыс істейді терең жұмыс істеп бүйтіп барып сол жердегі анау бізде регрессияға түсіру дейміз регрессияға түсіру денемен сол кездегі балалық шақтағы қорқыншыңды, там үрейіңді басқаны қайта сезіну және содан сені қайта проживать еткізіп алып шығу оны мықты мықты мамандар жасайды ә, бұл қалай болады бұл гипноз емес бірақ транс күйде болады иа мысалғы кейде ашық санада болады ол нәрсе ә, біз ойлаймыз ғой балалық шақ бітті кетті ештеңе қалған жоқ ешқандай да олай емес Он себебі ыыы мысалға бір нәрседен қатты қорқып қалдың ба сол сәтте сенің қорқынышың денемен сездің сенің бойың өсе береді жасың өсе береді бірақ денедегі сол сәтте қорқыныш солай қалды да қойды сен әлгі адамды көрген кезде жиырма бестегі жігіт әкесі бүйтіп отырса әлі де бүйтіп тұрады бар ғой сондай бата алмай иә yeah, бата алмай тұрады а, өзінің дегенін айта алмай тұрады ол баяғы денесі бестегі жетідегі таяқты қорқынышты сақтап қалған қалып қалған сол иә немесе бір адамдар бар қарапайым мысал айтайыншы аяғының астынан мысық өтіп кетті жай ғана мысық иә а деп бақырады үлкен адам ғой вроде бы ересек адам сосын айтады ей мысық қой ол саған ештеңе істемейді білмеймін неге екен қорқатыным дейді психотерапиялық жаңағы неде қарасақ барсақ бір жасында немесе екі жасында ана мысықтың құйрығынан сүйреген кезде мысық оған атылған екен да содан денеде қорқыныш қалып қойған содан ол мысыққа жоламайды ол бірақ сана ұмытып кетті дене есте сақтап қалды міне сол дененің есте сақтауы онымен бірге өмір сүріп жүр бірге сондай қорқыныштан өкініштен реніштен ал адам жаны деген қанша үлкен және оның басында ә, бір жылда 365 күн қаншама сағат қаншама жылдар бар қаншама нәрсені жатыр, егер ол травмалық отбасынан болса тіпті иә yeah? сонда ана ә, на, дүниенің бәрін психолог именно психотерапевт психологтар жаңағы жеке терапияда олар соны сол блок сеанстары деп айтамыз регрессия дейміз яғни терапияларда шығарады ол тіптен жылдарға созылуы мүмкін иәиә иә yeah, терапия, yeah, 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 uh -huh. терапия жылдар менде екі жыл үш жыл терапияда жүргендер бар мысалға менің қазіргі запистерім апрель айының ортасына дейін толық Күніне? яғни ыыы ә, өзіңізде салыстырып айтып өтіңізші осы бір екі үш жылдықтың арасында ә, сізге, сізге келетін яғни психологтарға келетін адамдар саны өсті ма өте өсті бұл өте қуантатын жағдай өте өсті және үлкен өзгерістер прогресстер жатыр үлкен прогресстер жігіттер жас жігіттер көп мысалға ой ақша деген мынандай деп айтатын жігіттер қазір 5 миллион 7 миллионға дейін табады табыс ақшаға адамқөз та анамен ата анасымен қарым қатынас Біз ойлайды психологтар ата анаға қарсы болады өйтпейді а біздер былай жасаймыз бірінші шынайы ренішін шығартырып аламыз шынайы реніштермен денеден толық шығарыптырып аламыз анау обида этого ребенка маленького ішінде. содан кейін барып түсіну этапына көшеміз содан кейін барып кешіру этапы содан кейін барып жақсы көру содан кейін барып алғыс шынайы жақсы көреді ересек жігіттер ересек қыздар өзінің анасын әкесін құшақтай алмайды Білет, ол жетпісте ол сексенге келіп қалды ол әне міне өледі бірақ өлген кезде ө, еңіреп жылайды өкінеді неге бірақ анау жаутаңдап отырған кезде почему то ға. бір нәрсе жібермейді жігіттер әсіресе мынандай ғой қу ғой әйелдерін не қылады да мамаға yeah. бүйтсеші мамаға сөйтсе өзі істегісі келмейді папаға бүйтсе папаға бүйтсе өзі істегісі келмейді неге өзінің бессознательны бессоналы бала кезден қалған обидалары бар не прожитые эмоции сүрілмеген эмоциялары бар ал егер ол сонымен кездесіп сол сезімдерінің бәрін проживать ететін болса ол санамен есет есейген адамға ес, айналады есеймеген ересекке емес ол еркін оны құшақтай алады еркін иіске алады еркін қасында әңгімесін айта алады есееді көрдіңіз бе еркелей алады иә қалған уақытын ана кішкене әке шешесімен қалған уақытын әдемі өткізе алады қазір өте көп қой ондай жағдайлар ата анасымен жаңағыдай тіптен әке мен қыздың арасындағы байланысты алып қарайтын болсаң да әкесіне мен сені жақсы көремін деп айтатын қыздарды да айта алмайды екен жай ғана сөз болып көрінгенімен дәл сөзді біз енді халықтың арасында жаңағыдай блиц опрос жинағанда да тіптен жоқ мен әкеме олай мүлдем айтып көрмегенмін дейтін адамдар болады яғни айтып көрмедім емес айтып көріп жаңағыдай сонымен күресу керек неге мен айта алмаймын деген сияқты енді ол бір кішкентай кезінде өзіңіз айтып отырсыз ғой бала кезінде бір травма болып қалуы мүмкін әкесі айғайлағаннан айт дегеннен болмаса қайт дегеннен деген жалпы қоғамдық интроекциялық травма бар деп айтайын ба сізге осы жерде жігіттерді еркек адамдардың көбіне эмоциясын көрсете алмайтындық проблемасы неде біздің ә, қажетіліктеріміз бар витальная потребность виталдық қажеттіліктеріміз бұл не бұл мынау бұл ауа иә yeah, мысалға да өзіміздің иә yeah. сол виталдық қажеттіліктеріміздің өзін Сағада ол ішкі дәретіміз сыртқа шығатын иә бұл жылуымыз деген жарығымыз деген сияқты сол виталды қажеттіліктеріміздің өзін эмоциямызды айтпағанда бізге танытып үйретпеген бала мама деп тұр десе ей жаңа ғана шығып алдың ғой туалетке жүр иә маа су ішкім келіп тұр ей ғой бағана ішпейсің то даже соның өзін танытпағанда эмоцияны айтпағанда еркек бала жылайын деп жатыр ма батып тұр жанына жылама дейді ғой жылама сен жігітсің ғой дейді да или болмаса балалар мәз бірдеме күліп жатыр ма мамасының көңіл жоқ немесе әкесінң Эй, ә, не ар жағы жабыңдар ауыздарыңды олардың қуанып жатырған шынайы күлкісі эмоциясы тоқтатады бірдеңеден қорқып тұрса мен қорқамын қорқпа сен жігітсің ей қорықпа дейді да шын yeah. бірақ қорқып тұр оны қорқынышымен кездестірмейді оны көз жасымен кездестірмейді оны қуанышымен кездестірмейді ол өзінің сезімін танымайды ол өзінің эмоциясын танымайды эмоциясын шығару болмайды дейді ол сол эмоциясын шығармай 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 да е ересек жігіт баласын еркелете алмайды әйелін еркелете алмайды мен бар болып болғаным осы сезімін көрсете алмай тұрады робот ол сезімін бір ақ сәтте көрсете алады алкотерапияға түскен кезде иә ішеді а души сосын сол бір ортасы болады өзінің еркін ол ол жерде боқтай алады күле алады айқайлай алады ол сол бір неге түсе алады да ал қайтадан уже алкотерапиясы басылған кезде шынайы өмірге қайта оралған кезде ол өзінің сезімін танымайды тіпті мынандай адамдар бар шетелге бәлен жылдан бері шығады ана кереметті көреді мынаны бүйтіп қарайды да қарашы күшті иә керемет дейді даже таңқалғанын білдіре алмайтын жігіттер бар бізде А иә нормально жақсы дейді бірақ ол іштей қуанып тұр да ана қалып тұр сонысын жеткізе салып көрсете алмайды болмайды болмайды өйткені оның сезімдерін кезінде эмоцияларын басып тастаған енді өзінің эмоциясын өзі көрсете алмайтын еркек эмоциялы жігітті ұлды қалай тәрбиелейді қызға эмоциясын қалай береді біз айтамыз ғой әке қызға сезімін білдіру керек қызға нәзік қарым қатынас қызға еркелету керек жылқылы сөз айту қайдан айтады ол ол нәрсе оған таныс емесқй сондықтан кінәлай алмаймыз тек қазір кезінде, ә, деді, не істей аламыз жаңа айттыңыз ғой психологтардан қорқады кезінде ыыі коперникті де рақ не қылған ғой өлтірген ғой жер дөңгелек деген үшін казнен был за что дейді есімізге түсірейікші иә жер дөңгелек бірақ жер дөңгелек үшін шыныменде сол сияқты қоғамда өзінің үйреніп қалған келбеті бар қоғамның өзінің үйреніп қалған келбеті комфорты бар өзінің мынау былай осындай болу керек осылай деген сол комфорттан сәл пәл қозғай ма ол дискомфортқа шығарама, ма ол әлеуметтік дүмпуге көшеді психологтар кәсіби психологтар сананы қозғап жатыр кезінде кеңес өкіметі болды бізде иә yeah. кеңес өкіметі 15 мемлекетті бір неде ұстап отыру үшін ең бірінші адамның денесін емес адамның санасын бақылауда ұстады елу үшінші жылдары қырық сегізінші жылдары елуінші жылдары алпыс бесінші жылдары психоанализдің гештальттың үлкен үлкен москвада санкт петербургта калининградта үлкен лабораториялары болды ол жерде мықты психологтар осылай жұмыс жасады психотерап олар немен айналысты конның өзінің кітаптарының өзі қаншама ол кеңес одағының кеңес адамының келбеті психологиялық келбет деген кітап шығарды иә сол кітаптарды жазумен яғни олар мынау неге жаңағы кеңес үкіметінің ұзақ қызмет жасау үшін сол адамның психологиясын қалай меңгерумен айналысты и у них получилось целых семьдесят лет оларда жақсы жұмыс істеді ол нәрсе бір қас... бір мектептен иә орта азиядағы бір университеттен бір, бір балабақшадан психолог көрдіңіз ба сол кезде маманды естің ба болған жоқ сіз ол болған жоқсы болған оқыған кезде иі сіз өзіңіздің ата анаңызды кінәләй алмайсыз ата әжеңізді кінәләй алмайсыз ол кезде психологиялық сана психолог даму деген болған жоқ психологиялық даму сана өскен сайын адам психологпен кездесу мен үнемі айтатын сөз ол өзіңмен кездесу өзіңнің шынайы келбетіңмен кездесу сен өзіңмен жақынырақ кездескен сайын не істей бастайды адам санасы кеңейе бастайды адам өзіне не қажетін білген сайын анау жоғарыға қарайды мына жақтан да талап ете бастайды қазіргі кәсіби психологтардың көбеюі қазіргі адамдардың психологияға талпынуы кәсіби психологияда өзін тануға талпынуы көбейіп жатыр көбейе береді бірақ ол дискомфорт создавать етіп жатыр әсіресе жаңағы пограничный прл дейміз психопат оның төменіндегі олардың комфорттарын жойып жатыр өйткені жаңа диктатор нені алайық пограничный или психопатты алайық иә диктатор оның айналасында жаңағы жеті салып қойған не істейді кетеді ғой тәуелсіздік алған сайын өзін таныған сайын адам Бұл кетеді деген сөз ана шешесін жалғыз қалдырып кетеді деген сөз емес ол оған қамқорлық жасайды қандай да бір деңгейде бірақ ол қамқорлықты өздеріне зиян тигізбейтіндей етіп жасайды ол манипуляция жасамайтындай етіп яғни ә, сана кеңейген сайын қоғам не істей бастайды мына отбасыларда сауатты ата ана көбейген сайын травмасы аз балалар көбейеді травмасы аз еркін балалар еркіндіктен қорықпау керек еркіндіктің бәрі есерлік емес сол кезде қоғамда сауатты адамдардың саны көбейеді бірақ сол деңгейге жетем дегенге дейін қазір ең жексұрындар психологтар иә ең жексұрындар психотерапевттер олар отбасын ажыраттырып отырғандар олар отбасын солай көрінеді ғой енді олар жаңағы әке шешесінен солай сияқты бәрі бірақ осы дүмпуден өтеді болды дәрігер қанша көп болса кәсіби психологтардың да соншалықты көп болатынына қоғам үйрену керек ол солай болады болды уже бұл ағысты тоқтата алмайсыз тек қалыпты жағдай ретінде қабылдау керек бұлпті жағдайи бұл, жағдай. бұл ағысты тоқтата алмайды өйткені ыы сол ағысқа ілесіп кеткендер ілесіп кеткендер сана деңгейіне өсу өседі енді өзіңіз гештальт деп айтып жатырмыз жалпы қазір қоғамда гештальт деген ұғым сөз жаңа термин деп айтуға болады ыыы пайда болды ы көбісі бұны дұрыс түсінбейді гештальт деген жаңағыдай мен мынаны бала кезімде жемеп едім жейін ананы Ана көрмеп едім көрейін деген сияқты гештальт деп қалыптасып қалды да закрыть сгтальтнегзі гештальт yeah. дегеніміз не контакт <laughs> с собой и с другими мхм өзіңмен қарым өзіңмен контакт және өзгелермен гештальт дегеніміз мынандай нәрсе ғой ыыы ә, мынандай психологтар бар да саған қалай өмір сүруді үйретеді кейде былай жүр былай жаса былай жас ол психологтың алдынан қашыңыз жоламаңыз жақсы психолог мынау клиент болатын болса клиенттің алдында жүріп тартып жүрмейді клиенттің артында жүреді яғни ә, клиентке санасының кеңеюіне мүмкіндік береді гештальт ең мықты методтардың бірі вообще гештальт қайдан шықты дейді мы керемет методтардың бірі мен өзім м біздің қоғамда мынандай нәрсе бар бөлінуді қатты жақсы көреді бөлінгенді бүлін, бөліп жейді дейді даже наукада білім ілімде де бөліне бастайды ша мысалға психоанализ одақтастығы өз алдына бөлек сосын бір гештальт десең гештальттан шошып жатады гештальттар психоанализді қабылдамай жатады ой психоанализдің атасы фрейд ол фрейд кезінде мынау гештальттың негізін салған перлс соның шәкірті салмн перлс шәкірті мына фрейдтің ең үздік шәкірттерінің бірі осы саламен болған бір ііі ә, жиында фрейд мына кім келген ғой саламан перлс фрейдқа Зигмунд фрейдқа мен бір керемет метод әкелдім деп та мынандай психоанализді қалай әрі қарай дамытуын білем деп сол кезде оның бетін қайтарып жіберген іліммен бірге деп мүмкін ыыы осындай әлемдік деңгейдегі психоанализдің атасы фрейд бір нәрсені сезген шығар оның қабілетін білген шығар оның әрі дамып кетуін де білген шығар оны психологияны дамытқан ол да фрейдтің шәкірті әрқайсысы ең мықты шәкірттер өзінің керемет бағытын психотерапияда бағытын ашып кетті сөйтіп анау ыыы перлс ренжіп кетіп қалған сөйткенде осы гештальт әдісін ашып кеткен контакт с собой ыы мынандай нәрсе ғой мен өзім былай көремін бір үлкен ағашты көрсем соның тамырын оны психоанализ деп білем. травмалармен ыыы контакт с собой и с другими уже қарым қатынас бұл деңгейді мен ағаштың бір діңгегі көремін бұл гештальт әрі қарай уже веткасы кете береді әр түрлі сондықтан ә, бұл әдістің ә, психотерапиялық әдістің қай қайсысы да мықты қай қайсысы да өтімді бірақ ә, қай клиентке қай әдіс тиімді санасы қатты жабық санасы қатты ә, терең ә, ыыы қалған терең бір интрекцияларге толып қалған установкаларға түрлі ыыы ә, терең өзін жоғалтып алған болса психоанализ ол терең жұмыс істейтін әдіс өте керемет әдіс бізде қоғамда анна кудиярова ханым психоанализдің ә, анасы деп айтайық гештальттың негізін салы, ә, негізін салу ол ә, шетелде ә, бірақ та біздің қазақстанда осы үш жылдан бері ә, қазақ тілінде, ә, қазақ тілінде ә, мәскеудің ыыы ә, мәскеу ә, мәскеу ә, және психодрама институтының қазақ тіліндегі филиалы ашылды оның негізін салған айту керек ыыы жақсы, жақсы адамның айтады ғой тасысын деп сол 12 жыл сол гештальтта оқыған гүлзат асанова ыыы алғысым шексіз қазақ тілінде психотерапевттерді көбейту бұл өте маңызды не үшін дейсіз ғой мың басқа ұлттың атын айта алмай ақ қояйын маманын әкеп қойыңыз психотерапияда бірақ біздің призмамен қарай алмайды тіпті кәсіби психологияны енгізіп сананы кеңейткеннің өзінде біз өзіміздің қазақи құндылықтарымызды жоғалтып алмай жеткізу керекпіз шын мәнінде бүйтіп қарайтын болсақ ә, сол гештальтистердің өзі біздің ата бабаларымыздан келе жатырған түрлі әрекет әдістерден қаншама гестальты көрді гештальт несін көреді тек гештальт деп аталмаған да ал қазақ тілінде қанында қазақ тілінде қазақ қанында қазақ мамандар сол өзіміздің қоғамдағы қазақи қоғамдағы ө, адамдарымыздың населениеміздің не істейді өзінің құндылықтарын жоғалтпай гештальтты бере алады сондықтан қазақ тілінде мамандардың именно болуы қазақ тілінде білім алу өте маңызды ыыы гештальт қажеттілігімді жаптым деген ғана нәрсе емес гештальт бұл санаға өзімді таныдым бірінші өзіме өзім экологиялық қауіпсіз болдым өзімнің өзім құндылығымды көтердім сол құндылығымды көтеру арқылы өзгеге өзгемен қарым қатынас жасадым деген сөз бір ғана мысал келтірейін мынандай адамдар бар ә, я послание ты послание яғни сен жолдаумен мен мен жолдау деген ә, сен ә, сараңсың ә, сен ә, жайбасарсың ә, сен ә, там ә, не, жалқаусың деп Ө, сен өтірік айтасың сен ә, жаңа жаңағы немені тағы бар ғой кінәлу иә адам, адам болмайсың кінәлайтын ад, бар ғой иә өйстіп сен Құху. сен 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 деп нұқып отыратын сол сен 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 дегенді қара ең қар, кінәлап айтса адамға иә кінәлап айтса ол адам өсе ма өшеді өспейді ол өшеді өйткені бір күні оның санасы сенеді иә мен жалқаумын иә мен ақымақпын иә мен адам болмаймын дегенге сенеді ал оның соны айтып тұрған әке немесе шеше балаға сен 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 деп саусағынұ сұқтып да ұрсып оның ар жағында тауысылып айтып тұрғанда не тұр мен сен адам болмайсың дегенде мен сенің адам болғаныңды қалаймын ар жағында сен жалқаусың дегенде сенің жалқау болмай өмірде епті болғаныңды өмірге икемді болғаныңды қалаймын сен ақмақсың дегенде мен сенің ақылды болғаныңды қалаймын күйіп жатырғаным сол бірақ сен бүйтіп саусағыңмен шұққанда оны оған беріп жатқан жоқсың ондай болатын мысал методыңды өзгертші мен дегенмен жаным балам мен сенің ақылды болғаныңды қалаймын ал ақылдылық деген не мына нәрсе мына нәрсе мына нәрсе элементарно сен кітап оқымайсың дейді өзің қашан кітаптың соның бетін аштың мынандай нәрсе бар сол жаңағы айтыпватырған нәрселерді біз кейде сол клиенттің өзінен іздет ересек адамның өзінің бойынан іздетеміз сөйтіп бүйтіп отырса мен де жалқау екенмін мен де кітапты соңғы оқымаппын иә мен мен, менің де ақымақ істерім көп екен сонда оны проекция дейді сен сен деп ананың ананы отырған кезде ол оны емес ол туралы емес өзі туралы айтыпватыр көрдіңіз бе өзі туралы көп адамдарға ренжитіндер немесе көп адамдарды ренжітетін адам ол шын мәнінде өзіне ренжиді сонда ол өзімен қарым қатынасты түзейді міне өзімен қарым қатынасты түзейді өзіне деген ренішті таратады иә сол кезде барып өзімен қарым қатынасты түзеген кезде ол өзгелермен қарым қатынасты түзейді міне әдіс мысалға ыыы ә, жақында менде бір клиент болды ол өзіне көп мүмкіндіктер бермейді өзін көп мүмкіндік өте көп іі ыыы ашуланады иә оның бір өзін кінәлауы қатты екен не туралы деп сұрасақ ана, терапияда жайлап жайлап жайлап, жайлап регрессияға түсірсек сөйтсек бір он жасында ол өзінің әкесіне айтқан екен әкесі ішіп келеді да ішіп келеді ә, бұлар үйде отырады содан әкесіне ә, сен болға, болғаныңнан өлгенің жақсы ә, деп қатты ашуланып әкесіне айғайлайды бүйтіп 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 жүргеніңнен деп да? та он қыз әкесі сөйтіп әкесі жылап сол жерде көршіге барып Ы, жаңа қызым маған сүй деп айтты деп одан сайын жылап одан сайын екі деп ішіп сол жерде жатып қалады сөйтіп әкесі екі күн келмей ш қыз өзін кінәлі сезініп қалады сол кінәлі сезінумен ол өмір сүріп жатыр да адамдардың бәрінің көңіліне тимеуге тырысады бірақ өзінің көңіліне тисе де ол оны қабылдай береді ол өзін іштей сосын жазалап жүр біз терапияда шынайылыққа келдік әкесін зерттедік сөйтсек әкесі электрик болған екен ол ана көршіге барады көршінің барады да жаңағы оңдап береді шамын оңдап береді сөйтсе yeah. көрші оған арақ береді тамақ береді ол тамағын ішіп алады арағын ішіп алады келеді үйге балалар үйде аш отыр ал үйде балалар не күтеді әкем қазір бес теңге алып келеді ау бізге тамақ әкеледі ау деп күтеді да оны жасамайды ол құлайды еще үйде өнер көрсетеді шаршатады бәрін ол есейген ересек па ол есеймеген ересек не үшін сыйлау керек оны тек әке болған үшін ба ана байлап бақ деген неше түрлі интроекция бар ғой не үшін бала 15 жаста әкесіне сүйеніп арқа сүйеп өспей қайта керісінше әкесінен шаршап тұр ол жерде ол шынайылықпен кездесіп тұр да ол шын кү... сол 15 бес жастағы қыздың күйіне түссін көрейік ол шаршады қарны аш әкеден қайыр жоқ әкесінің есеймеген күйін көрген кезде жаңағыдай нәрсе есейген адам болып Бұл ренішін айтып тұрды, қатты, күйін күйінгеннен бала күйінген күйге түсіп тұр ғой ал біреулер болады оларды да пысық дейді бәле дейді қу дейді иә yeah, ол барады айналайын маған сенің тамағың керек емес арағың керек емес ақшамды бер дейді мына жақта семьям барып ақша бер тамақ алуым керек дейді ол келеді ана жасап береді жұмысын шаруасын сонымен бірге қатар ол ақшасын әкеледі отбасына әкеледі балалардың тамағын алады тағы несін киімін алады басқа ол әкенің құрметі бар ма отбасында құрметі бар қадірі бар ма қадірі бар ол балалар сол әке арқылы өсіп әке арқылы дамып отырғаннан әкенің қамқорлығын көрп отрғаннан сен бізді шаршаттың деп айта ма сенің өлгенің жақсы еді деп айта ма айтпайды өлсе міне маңыздылық сондай есеймеген ал қаншама жыл жаң әкесі жылады деп ана балаға ол таңсық болды ғой қазір жасы қырықта ол өзін әлі күнге дейін кінәлі сезінеді әлі күнге дейін жалтақ и қырыққа дейін өзінің өмірін дұрыс ұйымдастыра алмады әркімге өзін пайдаландырады я имею в виду финансовом плане басқа да жағдайда өзін жатыр. біз содан ажыратқан кезде ананың жаңағы он бес жастағы өзінің келбетін расшепление дейді ғой бөліп тастайды ғой өзін адам ана жасын қабылдамайды мына жасын жек көреді ана жасындағы әлсіздігін қабылдай алмайды соның бәрін жинақтаған кезде ол өзіне сенімді адам болады өзіне арқа сүйетін болады ал содан кейін барып біз неге әке сондай болды екен дегенмен жұмыс істейміз неге ол алкотерапияға түсіп кетті екен? оның да өткенін келетін болсақ оңай болмаған екен сол кезде ол ана ересек әкен емес әкенің бала келбетін көз алдына елестетіп оның этапын көріп отырған кезде жылайды сол арқылы түсіну арқылы ғана әкесін кешіреді түсіну арқылы ғана әкесін кешіріп содан кейін барып оған оның содан кейін барып оказывается не совсем совсем жаман болмаған екен и содан кейін барып жақсы жақтарын есімізге түсіреміз анда санда иә анда санда e, маңдайынан ескеп қойған кездері болған екен кейде бір ойнайтын кезі бар екен әкесінің жақсы жақтарын жинақтап әкенің соған қайта махаббат тудырады бұл терең жұмыс бұл жылдарды алатын жұмыс айларды алатын жұмыс бірақ қарым қатынасты махаббатты қайта қалыптастырады Бірақ рет берілетін өмірде шынайы махаббатпен шынайы сезіммен шынайы қарым қатынаспен өмір сүрген керемет міне психологқа не үшін бару керек деген адамдарға бұл нақты жауап болды деп ойлаймын тіптен шәкәрім құдайбердіұлының өзі айтады ғой біреуінің мінін көргенше өз ойыңды өз бойыңды тазалап өзіңмен алыс өлгенше деп бекер айтпаса керек яғни адам өмір бақи өзімен алысып тартысып күресіп өту керек сияқты енді айтайықшы мынау ыыы ә, баланы ұл, ұлды тәрбиелеуде қызды тәрбиелеуде нені ескеруіміз керек сізден шағын кеңес болсыншы күшті айтылатын сөз бар өзің өзің тәрбиеле деген ешкім тәрбиелеудің тырысудың қажеті жоқ ә өзіңді дамыт дамушы отбасынан дамушы ата анадан сауатты бала шығады жақсы балашады иә өзін дамытпаған атанадан ата анадан да өзін дамытпаған ата анадан да мықты дамыған бала шығады тек сол ата ана өзің өзін дамытпаған ата ана ә, психологиялық травмасын салмайды да балаларына көрдіңіз ба ә, еркіндікті дұрыс бере алады да яғни оның шекарасын сыйлай біледі шекара дегенді түсінбеуі мүмкін бірақ онымен қарым қатынаста бір қандай да бір шектікті сақтықты өзінің ішіндегі болып жатырған қиындығымен бөліспейді ол ата ана ішінде қалып кеткен армандарын баласына жасатқысы келмейді дейсіз ғой ыыы ә, бала мен ата ананың ә, кризистік асы бар сәйкес кеп қалатын. Баланың пубертантты жасы, бұл 13 жас, 12 жас, 15 жас, 16 жас дейді. Және ата-ананың кризистік жасы, бұл 35тен былай қарай, 32ден 35тен былай қарай, 40-тың арасы. Мына жаста уже армандар ересек адамның армандарына сенімі азая бастайды уже. Көп армандар орындалған, уақыт кетіп атыр да. Ал мына жаста баланың арманы бітіп атады, көтеріліп атады. Сөйгезде бала бір нәрсені арманда мен ұшқыш болам, я қайдағы ұшқыш дәрігер болсын дәрігер бол е болмаса ана көршіде бір не жүреді жаңағы заңгер жүреді или болмаса базарда жүреді сол сияқты боласың немесе өзі бір кәсіппен айналысып еді өліп тіріп осымен айналысасың болды шектеп қояды бұл вроде бы жанашырлық сияқты жоқ ол сен немен бөлісіп жатрсың сен өзің арманға сенбегеніңмен сен, сен жеңілгеніңмен бөлісіп жатрсың жеңілісіңмен жеңісіңмен емес ал өзін дамытып жүрген ата ана болатын болса арманда деп айтады арманда жетесің өйткені ол да жетіп жүр баланы тәрбиелеме өзіңді тәрбиеле қайта қайта ашуланып кете беретін болсаң оған бала кінәлі емес бала емес сені ашуландырып тұрған сенің ішіңде бір нәрсе сол ашуға түртіп тұр сен сонымен жұмыс істе өзіңмен жұмыс істе бар психотерапевтке бар психологқа қорықпай иә бейсаналы өзіңнің программаңды ішіңдегі алып таста қорқа өзіңмен шынайы өзіңмен кездесетін кездес шынайы өзіңмен қандай екеніңді көр емде жан дүниеңді өзіңді дамыт өзіңе риза бол өзіңе өзіне довольный болып өзіне риза болып жүретін адам жақсы көңіл күймен, жақсы үлгіс әрекетімен бөлісе алады жақсы мінезмен. Ә, мінезімен әр күнін бақытқа толтыра алады әр нәрседен исәтпен ә... yeah. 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 сәтпен өмір сүре алады mm -hmm. енді ә, ғалияш ханым ә, сіздерде де болып тұратын шығар сондай бір сәттер жаңағыдай депрессияға түсіп кету ол кезде сіздер не істейсіздер енді психологтар кәсіби кәсіби мықты мамандар әрдайым өзін бақылауда ұстайды мен аптасына бір рет психотерапевтке барамын өзім ол міндетті түрде ә, мен өзімнің денемнің саулығына өте қатты мән беремін мен өзім эмоционалды контроль жасаймын мен мысалға клиентіме бір қатты бір дауыс көтеріп қал ма кезде маған бұл сигнал уже ыыы ертеңіне там таза ауаға жүремін дұрыстап бір нәрсе жасай бастаймын бірақ тағы да келесіде тағы да бір байқасам өзімнің эмоционалды қатты кетіп қалғанымды Аппа, бұл үлкен сигнал яғни или болмаса мен і бір нәрсені көріп там қатты жылап қалып көңілге түсіп қалып мен сезім сезімінің бақылауын терять етіп жатқанымн байқаймын ба сразу бірден өзімнің ә денемнің саулығына тоқтатамын терапияларды уақытша тоқтатып өзіме экологичный болу үшін және өзімнің ііі ә, клиенттеріме экологичный болу үшін өзіме демалыс беремін бір жаққа барып демалып келемін немесе ыыы деген сияқты таза ауада демалу атқа деген сияқты жақсы демалыстарды көбейтемін және ең бастысы психотерапевтмен барамын осылай өзімді сауықтырып өзімнің денімнің эмоциямның интеллектімнің саулығына мән беремін міндетті түрде оны бақылауда ұстап отырған кезде сен ешкімге қауіпті болмайсың күйретпеу керек өзіңді тән мен жан саулығын бірге ұстау керек дейсіз ғой енді қарапайым сұрақ қойып өтейін сіз үшін бақыт деген не бақыт деген мен үшін дәл қазіргі өзімнің сүріватырған әр сәтім бақыт деген менің ә, айналамның мен көріп отырған айналамның жайлылығы жақсылығы егер мен өзімді өз өмірімде жайлы сезінен ба мен үшін бұл бақыт бүгін студиямызға қонақ болып келгеніңізге рахмет ақпараттарыңызбен бөліскеніңізге аман сау болыңыз дейміз рахмет келесі кездескенше